мынау Москвада. Москвада жаңағы съезді сарайда шығар. Сол ауданнан барғандар ма? Жоқ, бұл жаңағы делегаттар ғой. Облыстан барғандар ғой, сегіз. Облыстан барғандар. Облыстан барған сол сарай ненің ішінде. Съездер сарайында. Иә, иә. Ішінде сол жиналыстар. Сонда түсіріп алды ғой. Бірінші отырған Қамза Бейжанымыз. Алда, алдыңғы жақта отыр. Алдыңғыда Чекушина Балқаштан мыс қорытушы. Одан кейін мен, сосын Лосип Константин Семенович Гурба. Гурба деген кім? Мынау ненің Сәтбаевтың бірінші шахтының бастығы. Шахтының бастығы. Анау жаңағы Иосиф. Мынау Асылбек, Ошақбай Асылбек бірінші хатшы ғой. Бірінші хатшы. Мынау бері Қазымхан. Қазымхан. Мына шеттегі. Бұл шеттегі жаңағы военный генерал. Генерал. Сіздер барған делегаттар екен ғой. Иә, барған делегаттар ғой. Залда түсірген. Мынау Қамай. Ферма. Ферманың меңгерушісі. Ферманың меңгерушісі. Мына кісі шеткі кісі. Шеткі, бергі шеткі ма? Байсалбеков Қанай. Байсалбеков Қанай. Қанай. Аржандағы сіз. Сосын мен. Одан кейін ортада. Сосын Жақия Смағұлов профсоюздың председателі. Сақпоздың мына кісі ферманың бухгалтері. Атын ұмытып қалды. Анан суретті айта беріңіз. Жоғарыдағы суретті, жоғарыда. Мынау мен өзім Қазинаш Тоқпамбетқызы, Нәбиқызы. Тоқпамбетова Қазинаш Нәбиқызы. Мынау Серік Тілеубаев ауыл шаруашылық несін басқарды. Ауыл шаруашылық бөлімін басқарды. Иә, соны басқарды. Жеңгемнің аты Тамара. Әнина Дәметкен. Дәметкен. 77-ші жылы түсті. Трактор айдамын. Трактор Касемсот жүргізді. Касемсот бұл сіздің сіңіліңіз. Жақын сіңілім бұл Сақпозда шөп шауып, егін тасып, егін орып, содан бұл бала жақсы көтерілді. Облыстық советке депутат болып екеуміз бірге барғанбыз. Сессияға. Тәрбиеледім менің сіңілім. Әнина Дәметкен. Әненің қызы. Мына суреттер. Бұл ауданда партия конференциясында түскеніміз ғой, түсірген пленумда. Мынау мені өзім жаңағы 75-ші жылы. Иә, сол жылдары керемет жақсы болды ғой. Мынау мен өзім Тоқпамбетова Қазинаш Нәбиқызы. Мынау кім? Мыңбай Берденов. Алғабас Сақпозының аға шопаны. Мен Амангелді Сақпозынан, мына кісі Алғабастан, мына кісі Шеңбер Сақпозының шопаны. Шетте тұрған. Иә, мына шетте тұрған. Моряк. Моряк. Қодар. Қодар аты. Қодар деген аты ғой. Қодар ма жаңағы моряк? Иә, моряк. Мынау болса да менің нағашыларымның қыздары, мынау осы мынаның қарындасы, мынау Айша, мынау Дәнеш. Ана қыз бен жігіт кім? Бұл Төлегеннің ұлы Қасан деген, Қасен деген жігіт. Мынау Райқан деген келіншегі 11 бала тапты қазір осы заманда, бәрін жеткізді. Бұл енді ерте 70-ші жылдары түскен сурет қой мынау? Иә, иә, жас кезінде жаңа үйленген кезі ғой, менен бір жас кіші. Мынау төмендегі бұлар құрбыларыңыз? Мынау мұғалім, мынау нағашымның қызы Дәнеш, мынау атын ұмытып қалдым, ұлтаудан мыналар. Мынау мен өзім сол жиналысқа келгенде әпке түсейік түсейік деп түсіріп алған өздері ғой. Мынау Сұлтан деген кластасым қаладан келіп интернатқа жатты бұл. Мынау Жаңарқадан келіп жатты Тыныштық деген көп балалы. Бәрінің өмірі қалғандары Сақпоздардан. Алғабас, Қарагеңгір, Сарыкеңгір, Амангелді. Ұйымшыл едік та. Жан жақтан келген ғой. Иә. Дегенмен ешқандай қойшылардың балалары ғой. Иә, реніш жоқ, не сондай еді. Мынау Амангелді Сақпозының қойшылары, сауыншысы, механизатор. Бір шеттен айтайын ба? Айта беріңіз. Мынау Дәметкен деген сауыншы. Евраева Дәметкен. Бәле жылтайырке ол. Мына кісі шопан Серікбай деген кісі. Мынау қойшы Рамазан деген кісі.
Мынау Қазиза сауыншы. Мынау Қонысбек деген шопан. Күліп тұрған. Ие. Сосын мен жанымда тұрған. Жанымда тұрған мен шопан. Сосын мынасы механизатор. Тұранов Алдажыман деген кісі. Біреудің жалғыз баласы. Дұрыс тұрмын. Ауданда түсіп тұрмыз, ауданда. Жиналысқа бар. Жиналысқа шақырып. Мынау болса да Қазақстан Коммунистік партиясының несі ғой? Саяси ағарту. Үйі. Үйі, сонда бір ай оқимыз. Мынау Ақтығойдың ауылнайы. Шетте тұрған. Оған тақы отырған мен өзім. Қазинаш. Сосын мынау Сарсудық некен соныңқы. Мынау Қадиша деген Апкомның қатшылар. Кейін партшколға бірге түстік. Бұлар екі жылдықты оқыдық мен, төрт жылдықты оқыдық.